павлодарлық ертіс өз алаңында астанаға есе жіберді. Қазақстан чемпионатының 7-ші тур ойынында әубаста 3-2 есебімен алда келе жатқан ертіс құрамасы ойын соңында қақпасына 2 топ жіберіп алды. Нәтижесінде ойын 3-4 есебімен аяқталды. Павлодарлық аяқ топшылар бас жаттықтырушысы Дармай Рютлидің айтуынша, ертіске білек сыбана ойнайтын білікті футболшылар керек. Жанкүйер алдында жауап берген бапкер жасалған қателіктердің орнын толтыруға уәде берді.